Оқушылар сіздерді математикадан ғана емес, басқа пәндерден де БЖБ-ТЖБ видеолары шығатын басқа нұсқа каналымен таныстырғым келіп отыр. Бұл жерде көріп отырғандарыңыздай, плейлист бөлімінде әр пән жеке-жеке орналасқан керекті сабақты қарап, БЖБ немесе ТЖБ видеоларын тамашалаңыздар болады. Сілтеме видеоның астында тездетіп өтіп, каналға жазылып, осы каналда достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар. Алдағы уақытта сапалы видеолармен сіздерді қуантамыз деген ойдамыз. Рахмет. Сәлеметсіздер ме? Сіздерді аңғарағай, бүгінгі видеомызда алгебра 7-ші сынып 390 ТЖБ видеосы бұл бірінші нұсқа. Видеоға лайк басып, комментарий қалдырыңыздар, достарыңызға осы видеоны жіберіңіздер, олар да алгебра ТЖБ-ға жақсылап дайындалсын. Қазір мінекей мына бірінші нұсқа 4 сұрағын біртіндеп түсіндіретін боламын. Сіздерге әрине басқа сандармен келуі мүмкін, бірақ бәрібір де шығару жолдары бірдей болады, сондықтан видеоны соңына дейін қараңыздар. Қысқаша көбейту формулаларын қолданып шығаратын балалар тапсырмалар. Сонымен бастайық. Бірінші тапсырма: тиімді тәсілмен есептеңіз дейді. Егер де тиімсіз тәсілмен есептейтін болсақ, бұл жерде 71-дің кубын тауып, 49-дың кубын тауып, екеуін қосып 120-ға бөліп, егер калькуляторсыз есептейтін болсақ, баған түрінде өте көп орындайтын едік амалдар. Енді біз формуланы білеміз, иә? Екі өрнектің кубтарының қосындысы формуласын есімізге түсірейік. Яғни, А-ның кубы қосылған Б-ның кубы. Бұл жерде А-ның орнында 75, Б-ның орнында 49 тұр ғой. А куб плюс Б куб формуласында бізде бір кішкентай жақша, бір үлкен жақша ашамыз. Бірінші жақшаға А плюс Б, екінші жақшаға екі өрнектің квадраттары. Ал ортасында екеуін көбейтінсе бір қызығы, мына жерде минус, мына жерде плюс тұратын болады. Осы формула бойынша қояйық, яғни бірінші жақшаға А плюс Б, яғни 71 қосылған 49. Екінші жақшаға осы 71-дің квадраты азайтылған 71 мен 49-дың көбейтіндісі қосылған, сонан соң 49-дың квадраты. Бөлшектің бөлімінде есептің берілгені бойынша бізде 120 тұр. 120 саны. 120. Сонда қосылған 71 көбейтілген 49. Бұл жерде көріп отқандарыңыздай 71 мен 49-ды қосатын болсақ 120 шығады. Мына өрнектің бізде мәні 120-ға тең. Сәйкесінше біз осы екеуін қысқарта аламыз. Яғни көбейтіліп тұрғандықтан осы 120 деген санмен бөліміндегі 120-ны. Сонда қалған мәндерді жазатын болсақ, 71-дің квадраты азайтылған 71 көбейтілген 49 қосылған 49-дың квадраты. Және де қосылған 71 көбейту 49. Бұл жерде 71 мен 49 мәндерінің көбейтіндісін таппайық. Біреуінің таңбасы плюс және минус болғандықтан екі сан жойылып кетеді деп сызып бастасақ болады. Нөл шығады ғой бәрібір азайтқан кезде. Сондықтан бізде қалады 71-дің квадраты қосылған 49-дың квадраты тең. Енді мінекей 71-дің квадраты мен 49-дың квадратын көбейту табу оңай қиын емес. 71-ді көбейтеміз, 71-ге болады 5041. 49-ды көбейтеміз, 49-ға болады 2401. Сонда осы екеуін қосатын болсақ, 5041-ге сонда 7442 деген жауап шығады. Мінекей осылай, бар болғаны біз квадраттарын ғана таптық арифметикалық амалдардан. Сондықтан барынша оңай кубтаған жоқпыз, 120-ға бөлген жоқпыз, мына екеуін көбейтіндісін тапқан жоқпыз. Сондықтан қысқаша көбейту формуласын қолданып шығарғанымыз дұрыс болады. Түсінікті болса комментарияға жазайық. Достарыңызға осы видеоны жіберуді ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса таймкод қалдыру арқылы қойсаңыздар болады. Барынша жауап беруге тырысатын боламын. Келесі сұраққа өтейік. Екінші тапсырма: көп мүшені көбейткішке жіктеуіміз керек. Бірінші берілген көп мүше бұл жерде 2а x-тің кубы
Енді азайтылған 16 а y-тің кубы. Біз көріп тұрмыз 2a өрнегі бар, мысалы 2a x-тің кубы. Мына 16 дегенді 2 көбейтілген 8 деп жазсақ болады ғой. Түсінікті ғой. Сіздер көріп тұрғандарыңыздай осы 2a деген өрнекті жақшан сыртына шығарып жібереміз. Сол кезде x куб қалады. Азайтылған 8 y куб қалады. Түсіндіріп тұрам балалар, мынақта 2a мен 2a. Енді бұл жерде 2a көбейту болып тұра береді. Байқағандарыңызда 8 x-тің кубы және де 8 дегеніміз бұл 2-нің кубы. 2-нің кубы 8-ге тең. Сондықтан 2-нің кубы y-тің кубы дегенді жалпы жақшамен бұл 2 y-тің кубы деп жазып қойсақ болады. Әрине, арғарай бұл 2 өрнектің кубтардың айырмасы формуласымен жазылады. Яғни 2a көбейтілген жаңағы жазған a куб минус b куб формуласы бар, тура сондай. X азайтылған 2 y үлкен жақша квадраттарын жазамыз. X-тің квадраты және де 2 y-тің квадраты бұл жерде 4 y болады. Ортасына 2-ні көбейтіп жазып қою керек. 2 x y болады. Мына жерде минус, мына жерде плюс амалымен. Сонда көріп тұрғандарыңыздай, мынандай азайту амалын біз бірнеше көбейткіштерге жүктеп жазып қойдық. Бұл бізде A сұрағы болатын болса, келесі B пунктінің есебін қарайық. Берілгені y-тің квадраты азайтылған 10 y қосылған 25. Минус 3 x y қосылған 15 x. Енді y квадрат минус 10 y плюс 25 өрнегі мұна жердегі бұл формулаға келеді. Екі өрнектің айырмасының квадраты деген. Яғни y минус 5-тің квадраты формуласына келеді. Ал мұна жерде минус 3 x өрнегін жақшан сыртына шығарып жіберуге болады. Сонда y азайтылған тағы да 5 қалады. Минусты жақшан сыртына шығарғаннан кейін жақшаның ішінде таңбалар өзгереді, мысалы минус y дегеніміз плюс y, плюс 5 дегеніміз бола минус 5 болып өзгереді. Өздеріңіз тексеріп көріңіздер, мысалы жақша ашуды орындайтын болсақ, екеуін көбейтсек минус 3 y болады, ал мына екеуін көбейтсек плюс 15 x болады. Яғни дұрыс ортақ көбейткіш жақшан сыртына дұрыс шығардық деген сөз. Бұл ары қарай топтау әдісімен орындалады, яғни тең дейміз дағыны. Көріп тұрғандарыңызда y-5-тің квадраты деген ол 2 рет көбейтіліп тұр деген сөз ғой. Демек y-5-ті жақшан сыртына шығарып жібердім деп елестетіңіздер. Сол кезде тағы да 1 y-5 қалады да, ал мына жақшан сыртына шығып кеткен екен минус 3 x қалады. Міне осылай көбейткіштерге жүктесеңіздер болады. Келесі соңғы C тапсырмасы x-тің квадраты қосылған 2 x y қосылған y-тің квадраты қосылған 2 x қосылған y және де плюс 1. Байқап тұрғандарыңыздай, мынау x қосылған y-тің квадраты формуласына келеді. X қосылған y-тің квадраты. Ал мына жерден мынау 2 y екен, е? Айып етпеңіздер, қателік жіберіппін. 2 қалып кетіпті. 2-ні ортақ көбейткіш ретінде жақшаның сыртына шығаруға болады. Екіні шығарып жүреміз жақшаның сыртына. Сол кезде x қосылған y қалады. И соңында 1. Бұның өзі формулаға келет балалар. Екі өрнектің қосындыларының квадраты деген. Яғни a квадрат плюс 2ab плюс b квадрат деген өрнекті біз a плюс b-ның квадраты деп жаза аламыз ғой. Бұл жерде a-ның рөлінде мынау x плюс y тұр. Ал b-ның рөлінде мына 1 тұр, яғни 1-ді біз 1-дің квадраты деп жазып қоя аламыз. Ал 2ab деген 2, міне формуладағы 2. A дегеніміз жаңағы x плюс 1, b дегеніміз жанында мына көбейту 1 деген секілді жаза саламыз. 1 көрінбей тұр. Көп 1 бар мына жерде. Сондықтан біз бұны қосындысы x плюс y және де 1 осы екеуінің қосындысының квадраты деп жаза аламыз. Мыналарды жазудың қажеті жоқ. Түсініктірек болады. Міне балалар, осындай тапсырма, түсінікті айттым деген ойдамын. Қысқаша көбейту формуласын жақсы білетін балалар оп оңай ғана орындап тастайды. Сұрақтарыңыз болса таймкод қалдыру арқылы сұраңыздар. Мен қай жер есептің қай жері түсініксіз болады, сол жерге жауап беретін боламын. Келесі тапсырма өтейік.
Үшінші тапсырма, өрнекті ықшамдаңыз дейді. Мына берілген x плюс 2 көбейтілген x-тің квадраты минус 2x плюс 4 азайтылған x көбейтілген x плюс 2 және де x минус 2. Так, өрнекті ықшамдалу үшін мынанан формулаға келтіріп ықшамдайық. Яғни бұл бізде 2 өрнектің кубтарының қосындысы формуласына келеді. Яғни x-тің кубы қосылған 2-нің кубы деген. Мен оның орнына 8 деп қоямыз. Немесе әзірге жазай тұрайық. 2-нің кубы деп. Азайтылған. Мына жерде x плюс 2, x минус 2 дегеніміз 2 өрнектің квадраттарының айырма формуласы ғой. Яғни x-тің квадраты минус 2-нің квадраты деген. Сонда x-тің кубы, мына 2-нің кубын 8 дейміз. Жақсы ашуды орындайтын болсақ, минус x-тің кубы. Минус x-ті минус 4-ке өйтсек, плюс 4x болады. Сәйкесінше, мұна 2-уін қысқартатын болсақ, бізде 4x плюс 8 өрнегі қалады. Не балар, ықшамдағандағы өрнегіміз қалды. Келесі бой сұрағы. Осы x тең 1 болғандағы мұна өрнектің мәні 12-ге тең болатын көрсетіңіз дейді. Мұна өрнекті, жоғарда тұрған өрнекті, біз ықшамдап қойдық қой. 4x плюс 8. Осы өрнектің мәні 12-ге тең болады дейді. Егер де x-тің орнына 1 қоятын болсақ, соны дәлелдеп жазып қой керек. Яғни 4 x-тің орнына қоямыз 1-ді. Сонда шынымен де 4-ке 1-ді өйтсек 4. 4-ке 8-ді қоссақ 12, яғни көрсеттік. X-тің орнына 1 қоятын болсақ, x 1-ге тең болғанда өрнектің мәні 12-ге тең екендігін. Міне балалар, осындай тапсырма түсінікті болды деген ойдамын. Жалғастырайық. Келесі нөмірі 4-ші тапсырма. Екі тізбектелген санның квадратының айырмасы мен келесі тізбектелген сандардың квадраттарының айырмаларының қосындысы 34-ке тең. Егер квадраттардың айырмасы теріс емес болса, бұл сандарды табыңыз дейді. Яғни, қандай да бір 4 сан тізбектелген. Мысалы, A, B, C, D саны деп алатын болсақ, және де егер квадраттардың айырмасы теріс емес болса дейді. Енді мысалы, өз суретімен орналасын деп ойлайық. Мысалы, A деген санда біз белгісіз x дейтін болсақ, B тізбектелген болғаннан кейін x плюс 1, C 2 сан үлкен, келесі 3-ке үлкен болады. Енді осында тізбектелген сандарда осылай жазып қоямыз. Енді екі тізбектелген санның квадраттарының айырмасы, мына екеуінің квадраттарының айырмасы, біз мынау x плюс 1-ден, яғни b-ның квадратын a-ның квадратына азайтайық. X санның квадраттарының айырмасы, келесі x сан, мынау келесі, осы x плюс 3-тің квадраты мен x плюс 2-нің квадраттарының айырмасының қосындысы, екеуінің бір-біріне деген қосындысы 34-ке тең дейді. Осы x-тің мәнін табу арқылы осы a, b, c-дің сандарын табамыз. Енді мысалы a плюс b-ның квадраты, екі өрнектің қосындысының квадраты формуласы мен де ашуға болады, бірақ a квадрат минус b квадрат деген екі өрнектің квадраттарының айырмасы формуласын екі рет қолданамыз мінекей. Мынау бізде екі өрнектің квадраттарының айырмасы, мынау да екі өрнектің квадраттарының айырмасы болып тұр. Сәйкесінше екі жақ шаршысақ, біріншісіне x плюс 1 мен x-ті қосамыз, екіншісіне x плюс 1 мен x-ті азайтамыз. Қосу, мына екеуінде тағы да екі жақ шашу арқылы екі өрнекті қосамыз, x плюс 3 пен x плюс 2-ні, және x плюс 3-тен x плюс 2-ні азайтамыз. Бұл дегеніміз минус x минус 2 болады деген сөз. Тең 34. Жойылып кететіндері бар, яғни мына жерде плюс x пен минус x, және де мінекей плюс x пен минус x. Сосын кейін мына жерде 1 деген сан ғана қалып тұр, сондықтан жазбай қоямыз. Мына өрнектің мәні сонда 1. Мына жерде де 3-тен 2-ні азайтатын болсақ 1, мына жақшадан 1. 1-ді жазбай қоятын болсақ, сонда x-ке x-ті қоссақ 2x. Қосылған 1. Қосу. Мына жақшадан x-ке x-ті қоссақ 2x, және 3-ке 2-ні қосатын болсақ 5. 3-ке 2-ні қоссақ 5. Мына жерде 34 екен ғой. Так, тең. Сонда бізде 34 қалып тұр. Ұқсас мүшелерді біріктіреміз. 2x-қа 2x-ті қосатын болсақ 4x, 5-ке 1-ді қоссақ 6,
теңдіктің оң жағына азайту алты қылып жібереміз. Сонда 4x тең 34-тен 6-дан сақ 28, сонда x-тің мәні 28-ден 4 азайтатын болсақ 7. Демек x-тің мәнін тапқаннан кейін есептің жауабында таптық деген сөз. Мына x-тің мәні 7 болса, мынау 7 деген сөз, 7-ге 1-ді қоссақ 8, 9, сәйкесінше 10 сандары. Біздің есебіміздің жауабы осы 7, 8, 9, 10 осы сандар болып табылады. Мінекей балалар, түсінікті болды деген ойдамын. Достарыңызға осы видеоны міндетті түрде WhatsApp чаттары арқылы жіберіңіздер, оларда жақсылап дайындалсын. Қоңыраушаны басып қойыңыздар. Екінші нұсқа видеосында алдағы уақытта шығаратын боламын. Каникулда жақсы демалыңыздар. Барлық бақылау жұмыстарын жақсылап тапсырып, жақсы бағаларыңызды алып, тақырыптардың барлығын жақсы түсінуге тілектеспін. Сіздермен болған Заңғар ағай, келесі кездескенше.